Коронавирус індетіне байланысты мектеп оқушылары биылғы оқу жылының алғашқы 90-ын қашықтықтан оқумен аяқтады. Ал таяу күндері білім берудің екінші 90-ы басталады. Бұл тұрғыда Сайрам ауданы оқу маусымына дайын ба? Қашықтықтан оқыту жүйесі бойынша компьютерлер тапшылығы шешілді ме? Сонымен бірге, екінші 90-да дәстүрлі оқу форматына көшетін мекемелер және өзге де білім саласына қатысты маңызды сауалдарға Сайрам аудандық білім бөлімінің басшысы Құралай Шадиева баспасөз жиында жан-жақты жауап берді. Сайрам аудандық білім бөліміне қарасты аймақта жалпы саны 76 мектеп жұмыс жасаса, оның біреуі бастауыш мектеп. 65 жалпы орта мектеп, 8 негізгі орта мектеп және екеуі қосымша білім беру ұйымдары болып табылады. Биылғы оқу жылының алғашқы 90-ын қашықтықтан оқыту процесімен аяқтаған аталмыш білім мекемелері сабақ өту процесіне мектеп онлайн платформасын қолданған. Сонымен бірге қосымша ресурс ретінде Балапан Елардан каналдары да қамтылып отыр. Осылай деген аудандық білім бөлімінің басшысы Құралай Балтабайқызы. Екінші 90-дан бастап контингенті 300 оқушыға дейінгі 9 мектеп, Сайрам аудандық тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының рұқсатымен және ата-аналардың өтініштері бойынша дәстүрлі оқыту форматына көшірілетіндігін жеткізді. Шағын жинақты мектептерге санитарлық қажетті заттарды облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы арқылы қамтамасыз етілді. Сонымен қатар ауданымызда 71 мектеп қашықтықтан оқуда, 58 мектепке бірінші сыныптар үшін ата-аналардың өтініштері негізінде 337 кезекші сынып ашылған, онда 4389 оқушы білім алуда, 509 мұғалім сабақ береді. Кезекші сыныптар үшін санитарлық талаптарға қажетті заттарды тепловизор, санитайзер, антисептик, кварцевый лампаларды, дезинфекциялық кілемшелерді, хлор таблеткаларын барлығын аудан әкімдігі тарапынан қамтамасыз етілді. Яғни мектептерге аудан әкімдігі тарапынан тегін берілді. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы бойынша биылғы жылы бірінші сыныпқа EGOV және мектеп Smart Nation порталы арқылы 5717 оқушы қабылданды. Жұмыс сетсен кезет порталы арқылы 2020 жылдың басынан бастап 227 бос орындарға электронды конкурс арқылы 156 мұғалім, 3 атқарушы персонал, 57 техникалық қызметкерлер жұмысқа қабылданды. Жылы маусымына келетін болсақ, бізде 70 мектепте қазандықтарды қысымдау жұмыстары жүргізілді. 2020 жылы 8 мектепке жергілікті бюджеттен 34.721.000 теңге қаражат қарастырылып, қосымша жылу қазандықтары сатып алынып берілді. Ауданымызда 44 мектеп табиғи газбен жылытылады, 40 мектеп қатты отынмен жылытылады және 3 мектеп сұйық отынмен жылытылады. Жергілікті бюджеттен ағымдағы жөндеу жұмыстары Сейфуллин мектебінде, Рустемов мектебінде, Мадани мектебінде, Төле би мектебінде, 1 май мектебінде және Бәйдібек мектептерінде жергілікті бюджеттен ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Биылғы жаңа оқу жылы қашықтықтан оқыту жүйесімен оқытылғандығын ескерсек, бұл тұрғыда оқушыларды компьютермен қамту бағыты басты назарда тұр. Осыған сәйкес аудан мектептеріне республикалық бюджеттен 4842 компьютер, планшет, ноутбук беру жоспарланған. Қазіргі таңда жеткізіліп үлгерген 877 планшет, 477 компьютерлер акты арқылы мектептерге беріліп, әрмен қарай осал топтағы отбасы балаларына үлестірілген. Аталмыш құрылғыларға ұялы байланыс операторларының трафиктік нөмірлері мен бағдарламалық жасақтамалары толық орнатылып, оқушыларға арнайы акт арқылы уақытша пайдалануға ұсынылып отыр. Сонымен қатар 2055 мектеп балансындағы компьютерлер көп балалы отбасынан шыққан оқушыларға қашықтықтан оқыту үрдісіне пайдалануға берілді. Бұл планшеттер мен компьютерлер пандемия аяқталғаннан кейін мектепке қайтардан қайтарылатын болады. Білім беру ұйымдарында жыл бойы өтетін мектепке жол қайырымдылық акциясы аясында 580 балаға демеушілер қаражаты есебінен 2.456.000 теңге көлемінде материалдық көмек көрсетілді. Және де ата заңымыздың 25 жылдығына орай, білім күніне орай мектепке жол акциясы аясында 93-ші мектепке, 97-ші мектепке, Байтұрсынов мектебіне, Сейфуллин мектебіне, ерікті қамқор азаматтардың демеушілігімен және орталық мешіт имамдарының ұйымдастыруымен әр мектепте 100 балаға мектеп портфелі, мектеп дәптерлер мен альбомдар мен және мектепке
керек құрал жабдықтармен қамтамасыз етілді. 82-ші Наметов атындағы орта мектебіне және де Мақатаев атындағы жалпы орта мектебіне демеушілер есебінен 16 смартфон, 9 планшет құрылғылары таратылып берілді. Аудан аумағында 98 мектепке дейінгі ұйым жұмыс жасайды. Оның 11-і мемлекеттік балабақша, 84-і жекеменшік балабақша және мектеп 3-і мектеп жанындағы шағын орталықтар. Балабақшалардың жұмысын қайта қосу үшін Инфоказақстан порталына тіркеліп, рұқсаттама алып, сол арқылы жұмыстарын бастап кетті. Бізде Сайрам ауданына қарасты 98 мектепке дейінгі ұйымдар болса, қазіргі таңда 49 мектепке дейінгі ұйымда 133 топ, 1381 бала тәрбиеленуде. Үш мемлекеттік балабақшада кезекші топтар ашылды. Десе де Сайрам ауданының аумағында интернет желісімен қамтылмаған 13 елді мекен бар. Ал ондағы мектеп оқушыларының қашықтан білім алуларын қамтамасыз ету мақсатында аудан әкімдігі аппаратының ақпараттандыру және мемлекеттік қызмет көрсету мониторингі бөлімі тарапынан тиісті жұмыстар жүзеге асырылуда. Айталық интернет жылдамдығын көтеру мақсатында Теспе және Сарарық ауылдарына жергілікті округ әкімдіктері тарапынан жер телімдері бөлініп, таратушы антенна құрылысы қараша айына жоспарланған. 11 елді мекенге жаңадан тасымалдаушы антенналар орнату бойынша біз аудан әкімдігі тарапынан KSL, Tele2, Билайн компанияларының басшылықтарына ұсыныспен бергенбіз. Бөлімнің қызметкерлерімен және ауыл округтерімен бірлесе отырып, осы ауылдардағы интернет желісінің жылдамдығын тексеріп, барлық қажетті координаттарды орнататын жерлерін біз толығымен осы үш компанияға берген. Бүгін таңға бізге KSL компаниясынан атқарушы менеджері Сара Турабаева дегенмен біз хабарластық. Ол бүгін таңға бізден осы координаттарды алып, осы айда олардың представителі дейміз, сол кісі келіп, толығымен осыларды аралап шыққан. Олардың бізге қойып отырған міндеттемесі антенна қойылатын жерге трехфазный дейді, 380 вольттық жел тартылу керек. Біз берген жерлерде мешіттер бар, водокачкілер бар еді. Оның ішінен олар 3 фазылы тартылған жерлердің барлығын анықтап алды. Енді осы қараша айында біздің күтіп отырған бойынша толығымен біз осы орнатып, олардың орындарын анықтасақ, келесі жылға осы 11 ауылды біз толығымен қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Қашықтан оқыту бағдарламасы бойынша білім беріп жатқан мұғалімдердің, мысалы, деңгейі қай деңгейде, қазіргі таңда зейнет жасына таяған мұғалімдердің енді қиналатындығын осы тұрғыда мәселелерді қалай шешіп жатсыздар? Одан кейін мынау сіз айтып өткен компьютер планшеттер әлі толық келе қоймапты, әлі де жетіспеушілік бар ма? Қанша оқушы ала алмай отыр бүгінгі таңда ауданда? Жаңа министрлік тарапынан жазғы уақыттарда онлайн режимде барлық мұғалімдерге, ата-аналарға, оқушыларға онлайн семинарлар беріліп, қашықтықтан оқыту жұмыстары, оқу сабақтары өткізілді. Сонымен енді ата-аналарымыз да, оқушыларымыз да, мұғалімдерді де дайындап алдық. Енді осы қашықтан оқыту барысында қиыншылықтар және де бар. Енді біз осы бүгінгі күнге дейін біраз бұл қиыншылықтардың бәрін жеңіп келе жатырмыз. Иә, біздің ауданымызда 6511 оқушы осал топтағы оқушы болып есептелінеді. Осы 6511 оқушыға 4842 компьютер облыс республика бюджетінен берілу керек еді. Қазіргі бүгінгі таңда 877 планшет, 477 компьютермен қамтамасыз етілді. Және де осы осал топтағы көп балалы ата-аналардан шыққан оқушылар, отбасынан шыққан оқушыларға 2000 мектептегі жарамды істе қосылып отырған 2025 компьютер таратылып берілді. Қазіргі таңда барлығын қамтамасыз етіп отырмыз. Сайрам ауданы бойынша биылғы жылы демеушілер есебінен 53 оқушыға смартфондар және 9 оқушыға планшет құрылғылары таратылып берілген. Қайырымдылық ретінде үлестірілген бұл құрылғылар оқушылардың қашықтан білім алуларына мүмкіндік туғызбақ. Абай Омаров, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.